аузына құм құйылу деген ол арғатай сөз таба алмай қалу, жауабы жоқ деген сөз ғой, яғни нақты қалай айтуға болады. Аузына құм құйылды, сөйлей алмай қалды, аузын жапты деген сөз ғой. Аузына құм құйылу? Это, по-моему, когда Нина, чтобы он не рассказывал, да, кому-то что-то, ну, нежелательная информация, деньги, сонда, по-моему. А у нас кумлуилу, сулиал мага ангизер, чаоп перел мага ангизе, сулайт латнчер. О, магна, сулиму, ну, халайцы другат, сулиму деген магна надредо, сулиал мага халу в данный момент. Мысалы, аузына су құм құйылғандай сөйлемей отыр деген сияқты болады. Сондай мағынаны береді. Қазақтар жалпы астарлап айтуды жақсы көретін халық. Бәрін де тікелей айтпайды, ишаралап, нысандап айтады. Фразеологизмдер бізде өте көп. Жалпы қазақ тілін алатын болсақ, ол өте көркем сөзді тіл деп айтсақ болады, өте бейнелік образдар өте көп. Соның бірі ол аузына құм құйылу. Бір сөзбен айтсақ, аузына құм құйылу дегеніміз ол үндемеу. Жалпы, егер сіз әртүрлі жағдайларда өзіңізді елесетсеңіз, үндемеудің бірнеше себебі бар. Адам кейгезде өзінің мінезі сондай тұйық болғандықтан сөйлемейді, үндемейді, ал кейгезде сол үндемеуді таңдайды белгілі бір ситуацияда. Сондықтан да аузына құм құйылу ол бұл жағдайда сөйлемеу, ниетін білдіруді анықтайтын фразеологизм. Оның синонимі, және де біз айттық қой жаңа момын адамдарды белгілейтін фразеологизм, ол қой аузынан шөп алмау. Кетті білеміз, құда-құдағайлармен жекжат болған кезде береді ғой киттерді. Ол оны білеміз, иә. Кит дейтін той болғанда бермейді ма? Бір-біріне сыйлық, ата-анасы сыйлайды, иә. Соны ғана білемін. Кит ол деген манағы құдалық кезінде екі жақ бір-біреуіне бір сыйлық береді. Көбінесе ол бұрын жағалы киім болып еді. Мысалы, шапан болсын, немесе пальто, дубленка. Қазір кезде енді кішкене өзгеріп жатыр, қазір китті деген алтын береді. Китті негізі екі жақ ұл мен қыздың екі жағы кездесіп, келісіп, біреу ұлын үйлендірем де, біреу қызын берем дегенде сол кезде олар бір-біріне кит кигіземіз деп елі шешеді, не болмаса, ал бір-бірімізге кит бермейміз деп ондайда қазір келісу болады. Бірақ китті бұрынғы заманнан бері кигізіп жүргені ол үлкен папасына, атасына деген жағалы киім береді. Қазақ халқында көптеген салт дәстүрлер бар. Соның бірі екі жас арасында үй құрған кездегі құдалар арасында болатын киіт дәстүрі. Киіт негізінен жағалы киімдерден тұрады. Көп жағдайда бас құда және қостаушы құдаларға беріледі. Бұл жерде бас құдаға үлкенірек, оның атақ даңқына қарай байланысты. Және бүгінгі таңда біздер айтамыз, бұл дәстүр әлі өз маңыздың жойған жоқ. Бүгінгі күнге сай кейбір адамдар тон сыйлап жатады, әйел адамдарға алтын сыйлап жатады. Бұның барлығы біздің қазіргі күнделікті өмірімізге сай қалыптасып келеді.